Құран жайлы 20 дерек. Құран Алланың сөзі. Алла тарапынан келген кітап. Мұның дәлелі Құранды жеткізуші Мұхаммед пайғамбар, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жазуда, оқуда білмеген. Құран оқу деген мағына беретін сөзден шыққан. Сол себептен ол ғылым мен білімнің көзі, ең көп зерттеліп, ең көп оқылатын кітап. Сүре дегеніміз белгілі бір мәтінді қамтыған, атауы және соңы мен басы бар аяттар топтамасы. Құран ұзын, орташа, қысқа болып келетін 114 сүреден тұрады. Аят дегеніміз сүрелерді құрайтын белгілі бір бөліктер, сөйлемдер мен сөз тіркестері. Аят сөйлем секілді болғанымен, кейде бір тиянақты ойды білдірмейді, бірнеше сөйлемнен де тұруы мүмкін. Аят белгі деген мағынаны білдіреді. Құран кәрімде 30 пара бар. Пара дегеніміз Құран сүрелері мен аяттарының 20 беттен тұратын бөлігі. Құран кәрімдегі ең ұзын сүре Бақара 286 аят. Ең қысқа сүре Кәусар 3 аят. Құран кәрімде 114 сүре 6236 аят, 77934 сөз, шамамен 323670 әріп бар. Құран сүрелері Мұхаммед пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Мекке қаласынан Мәдина қаласына қоныс аударуына байланысты меккелік және мәдиналық болып екіге бөлінеді. Сүрелердің 87-сі меккелік кезеңде, 27-сі Мәдина кезеңінде түскен. Құран аяттары пайғамбарымызға, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, 23 жыл бойы әртүрлі оқиғаларға, жағдаяттарға, сұрақтарға байланысты бөлшектеліп түскен. Құран кәрімде 15 сәжде аяты бар. Осы аяттарды оқыған және тыңдаған адам сәжде жасайды. Құран кәрімде Мұхаммед пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Мұхаммед есімі 4 рет, Ахмад есімі 1 рет келген. Құрандағы ең ұлы аят Бақара сүресінің 255 аяты. Аятул Курси. Ғалымдар мұнда Алла тағаланың бірлігі, ұлылығы, шексіздігі және көркем сипаттары қамтылады деп түсіндірген. Ең алғашқы түскен аят Әләқ сүресінің алғашқы 5 аяты. Ең соңғы түскен аят Бақара сүресінің 281 аяты. Құранның анасы Фатиха сүресі, Құранның жүрегі Ясин сүресі, Құранның шыңы Бақара сүресі. Құранда бір ғана әйелдің аты аталған. Ол